Atrodo siūlyptumis. Эфирде жүзеке фэттер. Қайырлы күн, қадірлі тыңдарман, көрермен, тікелей эфирдеміз. Дәл қазір сіздермен бірге эфирде жүзеке FM телерадио бағдарламасы және мен Райхан Телманқызы. Бүгін баршаңызға берекелі күн болсын деп тілейміз, күн жақсылығымен басталсын. Студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде студиямызда қонақта Атырау облысы бала құқығын қорғау бойынша өңірлік уәкіл, облыс және қала әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның мүшесі, депутат, бес баланың ардақты анасы Айжан Мақсұтқызы Сәрсенбаева. Айжан ханым, қош келдіңіз. Рахмет, қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Жақсы. Қазір енді елдің алаңдап отырған қоғамда екі бірдей мәселесі бар. Бұл біріншісі судан келетін, тасқыннан келетін қауіп және үлкен қоғамда резонанс тудырып жатқан қазір мына отбасылық зорлық-зомбылық мәселесі, әсіресе әйел азаматтарға, балаларға, ер азаматтардың тарапынан қол көтерушілік, ұрып соғу деген сияқты жағдайлар көбейіп отыр. Сондықтан енді осы тақырыптан да біз тыс қалмайық деп бүгінгі бағдарламамызға сізді арнайы шақырып отырмыз. Шама шарқымыз келгенше осы тақырыпты тарқатайық. Сондықтан енді уақыт тауып келгеніңізге ең алдымен алғыс білдіремін сізге. Кеше ғана президентіміз осы отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты заңды қабылдады. Енді бұл заң бізге не береді қоғамға? Оң тұстары, теріс тұстары бар шығар? Енді өзіңіздің пікіріңізді білсек. Қайырлы күн бәріңізге де. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, екі күн бұрын президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев жаңа Қазақстан Республикасының кейбір заңдылықтарының актілеріне әйелдерге қатысты құқықтары және балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша мәселелері жөніндегі мәселелерге өзгерістер енгізу және толықтыру және Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне әйелдердің құқықтарын және балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі өзгерістер мен толықтырылу енгізу бойынша Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Ол енді бәрімізге белгілі. Бұл енді біздің көптен күткен жеңісіміз деп айта аламын. Себебі әр баланың болашағы алаңсыз, бақытты болып өмір сүруі тиісті. Бұл аталмыш заң бұл мақсатты жүзеге асырудағы ең бірінші жасалып отырған қадамның бірі деп ойлаймын. Бұған дейін отбасылық зорлық-зомбылық қылмыс ретінде саналмады, иә? Ендігі жерде жаза бұған күшейтіледі, иә? Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының директоры Еркін Тоқымов былай деп сұхбат берген екен, бұл кәнімгі заңдардың бірі емес дейді. Ұзақ мерзімді перспективада біздің қоғамды өзгертетін ерекше заңдардың бірі деп санаймын деген екен. Енді расында бұл заң қоғамға өзгеріс әкеледі деп есептеуге бола ма? Еркін Тұқымовпен мен келсем деп айталам, себебі бұл заң қоғамның ой-пікірімен туындаған осы қоғамның ойымен қалыптасып келген көптен бергі өзекті мәселелердің бірі деп айтуға болады. Бұл тек қана біздің еліміздегі өзекті мәселе емес, бұл дүние жүзіндегі өзекті, бүгінгі таңдағы өзекті мәселелердің біріне айналып отыр. Бұл заң жаңа білімді ұрпақ жаңа орта қалыптастыруға септігін тигізеді деп ойлаймын. Себебі заң барлық жағынан қатаңдатылды. Бұл жерде енді бұрынғыша жаңағы зорлық-зомбылық көрсете салып, енді ол қай тараптан болса да көрсете салып, мен айыппұл төлеймін де алға арға қарай немесе 15 жаңа тәулікке қамаламын да шығып алға қарай жүре беремін дегенді сол ойдан аулақ болу керек. Соны біз әрбір азаматқа, әрбір адамға, қылмыскерге жеткізе беруіміз керек деп ойлаймын. Бұрындары көбінесе әйел азаматтар өзінің жолдасына, жа, ер азаматына шағымданып келеді, бірақ заң жүзінде иә, қабылданбай отырған қаншама әйелдер мысалы біздерге айтады да, біздерде мысалы қаламызда әйелдерге сондай жаңағы зорлық көрген әйелдерді орналастыратын жаңа пункт Алмагүл микрорайонында бар екенін білесіздер. Сол жерге олар әрине полиция арқылы тек қана түседі. Сол кезде бірақ 15 күнге ғана қамалады. Жоқ, қазір мысалы 3 ай бар олардың несіне жаңа жұмыс тауып, немесе кішкене может өзгерістер нелер өміріне, соған дейін сол жерде жаңа мемлекет тарапынан сол жерде болады балдары да өзі де.
Ал бірақ та кейбір әйел тарапынан мынандай деген бар. Мысалы, мен бірнеше рет телефон соғам, шалам, бірақ та менің нем жаңағы өзімнің қабылданбайды, немесе қанша шағым жасалды, бірақ нетмейді, ең соңында олар кейбір келеңсіз жағдайларға келіп ұшыратып алады. Ол не себептен қоңырау қабылданбайды? Қабылданбағанда білмеймін, ол енді может әйелдер тарапынан дұрыс кейбіреулер береді де, мысалы несін жаңағы шағымын береді, сол байда кейін алып кететіндер бар. Мысалы, жаңағы шақыратта, иә, полицияны шақыратта, одан кейін мысалы мен жақсы өзім нетейін, шешем осын деген сондай бар. Ал қазір бұл жолы барлық қатаң заңдылық қатаңдатылып, қазіргі зорлық-зомбылыққа жол бермеу несі көздері қарастырылып отыр. Мүмкін енді қорқатын шығар әйел азаматтар, қазір шағымданған мен ертеңгі күні ер азамат қайтадан бір кегін ала ма, үсті жығылғанға жұдырық болып тағы бір. Енді ондай да бар ғой, енді әр семьяның енді әр несі өзінің ішінде ғой, қырсыры, оның бәріне енді үңіле қарау қажет. Негізі бұл мәселенен өте күрделі мәселе, енді бір заңмен ғана бірден реттеле қоятын мәселе емес. Жалпы қалай ойлайсыз, не себептен ер азаматтар тарапынан осы әйелдерге, енді тіпті балаларға осындай зорлық-зомбылық, қысым көрсету неге жиілеп кетті? Бізде қазақ қоғамы енді бұрын қыз баласын қонақ қылып сыйлаған. Біздің қазақтың енді мына бір осы заңның бір жағынан бір несі, біздің отбасылық институтын құру. Балаларға, жаңаға әйелдерге жаңаға нелер отбасы қолдайтын, немесе психологиялық көмек көрсететін көптеген жаңа орталықтар ашу көзделіп отыр. Және де ұлттық тәрбиеге өте көңіл бөлу. Бұл жерде енді өзіңіз айтып отырғандай, көбінесе біздің қазақ халқы енді қызын төрге шығарып, баласы мен ұлының жаңағыдай батырлыққа жаңа сондай ізгі тәрбие берген ғой кезінде, ата ананың, әке шешенің, ата әженің айтқанын тыңдауға бәріміз солай өстік қой. Әке деген бізде бірінші орында тұрды, әке ең соңғы нүктесін қоятын шешімге де әке болды ғой. Қазір кезде осы құндылықтарымыз жетпей отырған шығар деп те ойлаймыз. Енді осы аталар, әжелер институтында жандандыру керек деп айтатын пікірлер бар қоғамда. Бұндай енді бұл енді енді тағы да бұл енді сондай спорный вопрос деп айтуға болады. Себебі біреулер әже тәрбиесін қолдамайтындар бар. Ал біреулер, мысалы, бар ғой жас семья, мысалы, әжелеріне баласын тәрбиеге бергісі келмейді. Ескілікпен тәрбиелейді есептейді. Бірақ та ескілікпен тәрбиелейді десек, сол әжелерден көп нәрсені үйренеміз деп ойлаймын. Сіз өзіңіз қандай пікірдесіз? Мен өзім сол өзімнің әжемді мама деп айттым да, өзім мамамның атын мен атадым. Сол бірінші бала болғандықтан семьяда мен. Қазір келіншектердің көбі осыған қарсы шығып жатыр ғой. Неге ол өз анасын ана, мама деп айтпайды? Білмеймін енді қазір, бірақ мен өзі бес бала болған болсам да, бірақ әлі балдарым ер жетіп отыр, бірақ әлі немере үйленген жоқ, сондықтан да немере сүйген жоқ. Ма негізі немере балдан да тәтті деп, баладан да тәтті деп айтады ғой. Сондықтан әжелер тарапынан ондай жаман қылық көрсетпес деп ойлаймын. Енді заң қабылданып жатыр. Бір ғана осы зорлық-зомбылықты күшейту, зорлық-зомбылыққа алдын алу жөніндегі осы заңды күшейту арқылы біз осы проблемадан арыла аламыз ба? Жалпы гуманизмге негізделген қоғам болуымыз үшін қандай бір жағдайларды, қандай аспектілерді біз ескергеніміз жөн? Осымен қатар жаңа айтып өттіңіз, жаңа айтып отырған сол отбасы жаңа институтын ұрпақ дайындауда жаңа отбасы құндылықтарды жаңа көбірек енгізу. Мүмкін мектеп бағдарламасына сондай бір сағаттар енгізу. Қазір ұлттық тәрбие деген мектепте, балабақша, мысалы балабақшада, мектепте негізі білім берумен қатар ұлттық тәрбие бойынша, ұлттық құндылық бойынша көптеген жаңағыдай тәрбиелік мәні зор шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соны республика негізінде негізі бір бағдарлама болып шығарылып бұйырса, солай болып кеңінен тараса екен дейміз. Пән ретінде де болады. Құндық себебі, себебі бізде көп нәрседе біз балабақша мен мектепте береміз де тәрбиені. Мысалы, біз жаман болсын деп ешқашан тәрбиелемейміз балдарды. Сол тәрбие отбасында жетпей отырады. Мүмкін ата-аналардың өзін осы ата-аналар енді көбінесе мектепке, балабақшаға ысырып тастайды тәрбиені.
ашығы керек әңгіменің. Сол таңертеңнен кешке дейін сол білім ұйымдарының қарауында болады. Кешке келгенде ол бала шағасына біреу қарайды, біреуінің қарауға енді мүмкіндігі болмайды, барлығы жұмыс басты жүреді. Мүмкін ата-аналар менен жұмысты жеделдету керек шығар. Енді өзіңіз осы білім саласында қызмет етесіз, сондықтан сізге бұл сұрақ та жат емес деп ойлаймын. Бала бақшадан бастап мектепте ата-ана менен жүргізетін жұмысты мүмкін күшейтуіміз керек шығар. Бұл жұмыстар не ақсап тұр деп айта алмаймын мен бүгінгі күнде. Себебі мен өзім мемлекеттік балабақша басшысы болып қызмет атқарамын, және де балабақшада ата-аналармен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Себебі бала мен ананың папасының арасындағы қарым-қатынасты нығайту бойынша әртүрлі спорттық шаралар немесе психологиялық мысалы сондай шараларды өткізуге әрқашан шақырамыз. Әрине келмейтін ата-аналар да бар, бірақ келген ата-аналар, бір келген ата қайта-қайта қашан тағы да шақырасыз деп тұратын ата-аналар бар. Олар баламен арасындағы қатынастары бір-біріне нығая түседі. Сондай шаралар. Иә, шаралардың арқасында. Әже тәрбиесін қолдамайтын қыз-келіншектер де бар деп айтып өттіңіз жаңа. Қазір кезде енді расымен қоғамда әйел азаматтарды бір оқытатын, тәрбиелейтін, үйрететін дейміз бе, коучтар дейміз қазір, бағыт беруші әйел азаматтар көбейді, иә? Олардың көбісі жаңа еркін бол, бұрынғы ескіліктің заңдарынан арыл, тіпті қате сөйлесе еріңе бағынба, үлкендерге бағынба деген сияқты ақыл беретін, кеңес беретіндер көбейді. Бұл біздің отбасы институтына кер әсер етіп жатқан жоқ па? Мен әлде расымен келіншектердің бір ес жиятын кезі келді ма? Жоқ, Райхан Терманова, мен бұл мен негізі келіспеймін. Себебі мен ондай коучтарды өзім тыңдап көрмеппін, шын айтайын. Негізі желілерде айтады, көп деп айтады. Мысалы, мен мысал келтірейін. Бізде мысалы Қазақстан жаңағы іскер әйелдердің қауымдастығы бар да. Бұл да Атырау облысы бойынша, мысалы республика бойынша бар. Ал оның жаңағы несінде олар іскер әйелдердің қауымдастығы, кәсіпкер әйелдер, қыздар сол жерге ұйымдасқан әртүрлі шаралардың куәгерлері болып жүр. Ал соның аясында жаңағы әйелдер күштері альянсы деген бар. Бұл да қоғамдық жұмыс ретінде, соның аясында көшбасшы әйелдердің саяси мектебін мен жетекшілік етемін. Бұл қандай мектеп деп айтса, мысалы мен айтар едім, бұл жерге тек қана іскер әйелдер емес, жаңа бұл мектепке біздер қабылдаймыз жаңа көпбалалы аналар да, мемлекеттік қызметте отырғанда, және бір ұйымның директоры болып, неме бір бизнестің тұтқасын ұстап отырған әйелдер деді, келеді. Неге келеді? Мысалы, олар айтатты, мен бір жерде осындай бекке көтерілдім, өзімнің бизнесім бар қойған. Немесе мен көпбалалы анамын, үйде отырмын да, немесе мен мемлекеттік қызметкермін, бірақ мен ара қарай білімді жетілдіргім келеді, ары қарай дамығым келеді, мен көпшілік алдында сөйлеп үйренгім келеді, немесе мен осы қоғамда болып отырған жайттарға теріс қарамай, мен соған араласқым келеді дейтіндер, сіздер сияқты жүргім келеді деп айтады. Сол себепті оларды біздер жаңағы сөйлеу өнері болсын, әйелдердің жаңа басқа да көптеген әр түрлі не бойынша соған сабақты бір программа жасаймыз, бағдарлама, сол бойынша спикерлерді шақырамыз, тек солардың ақшасын олар төлейді, қымбат спикерлердің біздер азайтып, себебі біздің әлеуметтік жоба ретінде қараймыз да. Мысалы, біз одан ештеңе өзіміз таппаймыз, бірақ сол әйелдерді қасымызға ілестіріп, қоғамға араластыруда. Осы айтылып отырған зорлық-зомбырлық мәселесі бойынша біз осы 2 жыл болды осы қыздарды сол арамызға, қатарымызға қосып, қыз-келіншектермен жүргенімізге, осы өткенде өткен зорлық-зомбылықтың мысалы өткен 12 күндігінде де біздер бүкіл әлемдік барлығында да біздер көптеген шаралар ұйымдастырдық. Біздер бұл мектепке балдарына да, балдарға да арналған шаралар бар бұл жерде. Бұл жерде кешегі күні, кеше өткен құндылықтарды айтатын болсақ, Наурыз мерекесіне арнайы өткен шарамыз, құлақ тесу, бұл ұлттық комиссияның бірігуімен
Адиева Альфия келді осында ұлттық комиссия қазір республика бойынша Атырауды курировать етеді. Сол кісінің қатысуымен біздер құлақ тесу рәсімін өткіздік. Онда бір жеті аз қамтылған жеті семьяның қызын алып құлағын тесіп аналарына сыйлық нетіп сол жерде көңіл күйін сыйладық. Мысалы 8 мартқа біздер мүгедек арбада отырған жандарға көздері зағип жандар бар арасында оларды бір әсемдік салонына апарып өзі не қалайды біреуі прическа, біреуі маникюр, мысалы, оларды әдемі қылып шығарып, бір кафеге әкеліп, осылай әңгіме дүкен құрып, көңіл күй сыйладық. Сондай просто солың бәріне жаңағы біздің оқытқан қыздарымыз бірге жүріп араласып, ол үйде отырмай, тек қана мемлекеттік қызметте емес, одан да бөлек жаңағыдай қоғамдық жұмыстарға араласқысы келетіндер көп. Бұл жерде біздер оларға айтпаймыз, бұл гендерный саясат деп айтамыз әрине. Себебі басшылық неде әйелдердің осы сөз қазір сәнге айналған сияқты. Жоқ, әйел ол гендерлік саясат ол бұрыннан келе жатырған сөз, бірақ та әлі күнге дейін гендерлік саясат, мысалы, қазір біз бұрын праймериз кезінде депутаттыққа өткенде әйелдердің квотасы болды 30% деген. Соны ұстады. 30% әйелдер болды. Иә, болу керек болды, оны ұстады. Ал қазіргі биылғы өткен, былтырғы өткен сайлау кезінде, мысалға да, бұл бір мандаттық не бойынша отырды, округ бойынша бізді бұл шақырылған мәслихат депутаты болсақ, біздер қазір сайланған, халық қалаулысы, халық бізге дауыс берді. Сондықтан бұл жерде әйел квотасы сақталған жоқ. Қанша болса да, сонда да біз азбыз, мысалы, 25 депутаттың қалалықтың арасында тек қана 4 қана әйел адам депутат біз, мысалы. Басшылық қызметте де сондай әйелдер аз. Біздер сол гендерлік саясат дегенде соны меңзейміз. Мысалы, қызметте тең болай. Ол ер адамның жоғары тұру емес, оны бағыттамаймыз біздер. Оған бағыт тұрып, оны бір мақсат қоймаймыз. Егер қыз келіншектер жақсы білім алғысы келсе, осындай орта бар деп отырсыз ғой. Бар, яғни кез келген әлеуметтік желіде алдынан шыққан ақпараттың бәрін қабылдай бермеңіз. Барлығы бірдей дұрыс бағыт-бағдар бере бермейді дегіңіз келеді. Енді сіз, мен олай деп айта алмаймын, ол әркімнің өзінің бір ісі, сол бизнес па бір шарасы болар. Бізде бұл бизнес мақсатында емес, жаңа әлеуметтік солай сол салаға бағытталған. Өзіңіз әйел азамат ретінде, өзіңіз ана ретінде қалай ойлайсыз, осындай бағыт-бағдар берушілер көбейген кезде бұл біздің қоғамдағы қыз-келіншектердің санасын улап жатыр дейді ғой, енді былайша айтқанда, уламай ма? Әлде керісінше бұл дұрыс па? Егер сіз айтқандай жаңағыдай ерлеріңізді тыңдамаңыздар, жаңағыдай өзіңіз мен қаламасаң пісір, не деп айтатындар? Ондайды, мен ұйқым келсе ұйықтаймын, тұрғым келсе тұрамын деген, ол енді теріс деп ойлаймын. Мысалы, қая менде қыздарыма ондай тәрбие бергім келмейді, олай айтқым келмейді. Наоборот, күнде ұйқыдан тұр, жұмысыңды жаса, үй жина деп бастаймыз ғой. Гендерный саясат дегеніміз бұл жай жаңағы ер адамдармен жұмыста, қоғамда қатар болуды меңзеп отырмыз дейсіз. Патриархалдық қоғамда енді өмір сүріп келе жатырмыз жүздеген жылдардан бері қарай. Алдағы уақытта осы матриархалдық қоғамға ауысып кетуіміз мүмкін емес пе? Негізі қыз келіншектердің екпіні қатты қазір. Біздер тең боламыз, қызметте де тең боламыз, тіпті үй шаруасында бөліп жасауымыз керек деген сияқты пікірлер ұстанушыларда көп. Енді бұл жерде жаңа айтқан ғой, осы заңның қабылдануына дейін негіз әйел азаматтардың өзінің үлесі болды. Заңның қабылдануына оны бұның ешқандай әсері жоқ деп ойлаймын. Заң қабылданған бұл зорлық зомбылық бойынша, жаңа балалардың қауіпсіздігі бойынша. Мен өзім мысалы жаңа айтқан әкім, мысалы қалалық облыстық әкімнің жанындағы кәмелетке толмаған балалардың істері жөніндегі комиссия бар, соның мүшесімін. Біздің қалалық әкімдік жанындағы комиссияның төрағасы бұл әкімнің орынбасары, әр облыста да солай, әкімнің орынбасары жаңағы Ермұханов Нұржан Мақсұтұлы басқарған комиссиядамыз. Біз талай комиссияның мүшесіміз, бірақ та ең ауыр комиссия осы деп айта аламын. Себебі бұл комиссияда жаңағы айтып отырған болып отырған мына заңдылыққа көп деген, мысалы, балалар біздер мысалы жаңа ақпараттық жүйелерден, мына желілерден күн сайын бір балаға қатысты басын шауып тастады, немесе әйелі күйеуін өлтіріп тастады, күйеуі әйелін өлтіріп тастады деген жан түршігерлік шошытатындай ақпараттар естіп отырамыз да. Ал ондай болмағанмен енді жан түршігерлік
жағдайлар біздің қаламызда да болып отырады. Себебі айына 2-3 рет осы комиссия отырысы өтеді. Біздер ол отырыста кәдімгі біздің неміз айтуға болады. Жылап та отырамыз ана жерде, вообще көзімізге жас алып. Бұл жерде біз әр баланың жаңағы құқығын қорғап, соған байланысты шешім шығарамыз. Жаңағы біздер ата-ана құқығынан айырғымыз да келмейді, оны шектегіміз де келмейді. Әрбір бала өзінің семьясында, жанұясында өмір сүргені дұрыс. Мемлекеттің ұстанымы да осылай. Себебі жаңағыдай балаларын үйін азайту сон бойынша. Ал сол кезде енді мына жерде жаңағы неге көшіп кетеміз деп ойламай, матриархалдық дегенге. Бұл жерде енді бәріне де негізі сол ұлттық құндылық керек деп ойлаймын. Біздің бұрынғы немізді жаңағы әкенің орны зор екен, ананың орны қандай екен, соны кішкентай кезінен бастап. Енді білмеймін, үлкендермен де жұмыс жасау керек пе бұл жерде? Бұл енді ауысып кеткенде бірден болатын жағдай емес қой, мүмкін біртіндеп. Жоқ, бұл біздер ондай енді сол деңгейге деңгейге түсетіндей түсіп кеткен жоқпыз ғой. Біз бар ғой, құндылығымыз бар, бәріміз де білеміз, көзі ашық адамбыз. Просто кей жерлерде соның жетпей қалатын кездері болады. Енді заңға қайтып оралайық. Балалардың қауіпсіздігін, әйел азаматтардың құқығын қорғау бойынша енді бұл қабылданып жатқан шаралар расымен де оң, себебі өзіңіз айтып өттіңіз ғой, неше түрлі жан түршігерлік оқиғаларды көріп жатырмыз, естіп жатырмыз, тіпті көбейіп бара жатқан сияқты қоғамда. Бірақ осы заңға бір қарсы пікір айтып жатқанда қазір халықтың арасында азаматтар бар. Неге? Себебі бұл тағы да айналып келгенде отбасы институтын бұзады, балаларды ата-анасынан айырады, ертеңгі күні қит етсе жаңағыдай баланың ата-ананың құқынан айырып, балдарды бір жағымсыз жайға әкелуі мүмкін деген пікір айтушылар бар. Енді өздеріңізді естіп біліп жатқан шығарсыздар. Шынымен де алаңдауға себеп бар ма? Жалпы ата-ананы құқығынан айыру үшін қандай негіз керек жалпы? Кешегі күні негізі осы заң қабылдағаннан кейін де оған дейін де осы айтылып, бейне жазбалар шығарылып жатыр желіге, что не балаларды негізсіз жаңа алып кетеді деген сияқты да. Бұл әңгімелерінің бәріне негіз жоқ. Мұндай нормалар жаңағы біздің заңда қарастырылмағандығын айтқым келеді. Және бұл неге тек ресми деректерге сүйеніп соған көз жеткізген дұрыс деп ойлаймын. Бұл ондай ешқандай балаларды просто келіп соқтып алып кетті деген ондай болмайды. Жаңағы айтқан кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссияның шешімі тек ұсыныс береміз біз сотқа. Мысалы баланы ата-ана құқығынан айыру жағдайында біз тек шешіммен ұсыныс береміз, оны аржан сот шешеді. Мысалы балалар болады, ата-ана балаға қарамайды да, ішімдік ішеді, екеуі де бала қараусыз қалып қояды үйде. Үйде бала қараусыз қалып қояды, немесе баласына білімге нетпеген, қамтамасыз етпеген, мектепке бір 5-6 ай 10 айлап мектепке жібермей ұстап отыратын ата-аналар бар. Мысалы сол кезде, мысалы ол мен апармайым деп жаңағыдай не жасаған кезде баланы да, онда бізге мемлекет тарапына өтеді бала деп, мысалы просто айтамыз ғой ата-анаға. Бірақ ата-анаға бірінші профилактикалық жаңағыдай түсіндірме жұмысын жүргізіледі ата-анамен. Егер ата-ана баланы тәрбиелей алмай, мен оны оған жаңа тамақ бере алмаймын, білім бере алмаймын деп айтатын болса, ата-анаға жаңағыдай мүмкіндік беріп, баланы жаңа бейімдеу орталығына орналастырамыз. Жаңа комиссия шешімімен сол орталыққа, содан кейін жаңағы ата-ана ол уақытқа дейін мысалы жұмысқа кіріп түзелуі мүмкін, жағдайын түзеп алуы мүмкін. Сол кезде қайтадан жаңағы комиссияда қаралып, баланы ата-анасына қайтарылады. Сразу бірден баланың құқығын айыру ол деген өте қиын, оны деген сот шешеді оны ұсыныс жағдайда ғана. Баланың тілегі бұл жерде ескеріледі ме? Баланың тілегі негізі 10 жастағы баланың тілегі сотта ескеріледі. Ол сіз айтқанда жаңа кіммен қалам қалмаймын ба? Ол ажырасу мәселесінде ата-анасы құқығынан айырып жатқанда енді бәрібір кім әке шешесін жаман көреді? Сонда да соған бір ондай жағдайлар болады. Ол бала қанша болса да, мысалы анасы ішімдік ішеді, мысалы болды сондай ішімдік ішеді, жаңағыдан папасы қайтыс болып кетті, басқа біреумен тұрып жатыр анасы, жылап баланы алып кетеді, бала да анамды бермеңдеп алып кетеді, үйіне барып біздер
әрқашанда үйлеріне барып біздер рейдке шығып тұрамыз. Сол айтқан мысалы солай жаңа түсіндірме жұмыстан кейін жаңағы ішімдікті қоямын, жаңа наркологияға барып емделем деп кеткен аналар, мысалы ата-аналар, соларды қандай мезгілі өте келе өзіміз барамыз комиссия құрып. Барғанда мысалы болды сондай случай, ол үйінде жаңағы сожителімен бірге отырып алып ішіп отырғандығы. Сонда да бала анасын қимайды, мамасына айтады, біліп тұр уже бала өзінің сол жаңа бейімдеу орталығына пока барып тұратындығын айтады да мамасына, келгенде ішпей келші, келесі комиссияға ішпей келші деп тілейді. Енді бәріміз енді баланы айырғымыз келмейді ғой ешкімден мысалы. Ал ең соңында ол кісі келді де, баласы сондай сүйкімді, білімді барлық жағынан алды да баласынан өзі бас тартты. Енді жаңа айтып өттіңіз, 10 жастағы баланың тілегі ескеріледі дедіңіз, бұл ажырасу мәселесінде, иә? Енді ажырасу мәселесіне де бір ауыз тоқталғым келіп отыр. Қазір енді әйел азаматтардың құқығын қорғауға басымдылық беріп жатырмыз. Осы тұста бірақ азаматтар тарапынан да бір уәж айтатындар бар. Неге тек қана әйелдердің құқығы қорғалады? Біздің құқығымыз шет қалып жатырған жоқ па дейді. Енді отбасының бұзылуына әрдайым ер адам кінәлі болмауы да мүмкін. Жоқ, кінәлі болмауы керек. Мысалы, көбіне мысалы айтады, бізде сол комиссияда айтатыны, көбіне жанжал туғанда кейбір себептерін айтып отырады, мысалы өзара. Мысалы, даже бар қыздар айтатын, қыз келіншектер, маған мысалы айфон алып берген жоқсын деп айқай шығаратындар. Мысалы, ол негіз емес қой енді. Иә, негіз емес қой мысалы, бірақ сондайдан да жанжал туады. Негізі енді бұл жерде енді ол зорлық-зомбылық негізі тек қана әйелдерге қатысты емес қой. Ер адамдарға да жасалынып отырады. Моральдық тұрғыда әйел азаматтар жасалынып. Моральдық тұрғыда да, былай да соғып жығатындар да бар әйел адамдар, ер адамдарды. Сондықтан да оны енді заңгерлер шешпесе қалай болады? Тағы бір заң бізге қажет болуы мүмкін бе азаматтардың құқығын да ескеріп, ескеретін? Оны енді көпшіліктің пікірі болар, енді біздің қазіргі заң қолданыстағы бүкіл қоғамның пікіріне байланысты, соны барлық егжей-тегжейлі бәрі зерттеліп келіп шыққан заң қол. Рахмет, енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалған екен. Уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, осындай әдемі сұхбат бергеніңізге, енді қоғам үшін, ел үшін осындай жасап жатырған еңбектеріңіз елеулі болып еселене берсін. Осы жаңадан қабылданған заң енді елдің игілігіне жұмыс жасасын деген ниеттеміз. Көп-көп рахмет сұхбатыңызға. Рахмет сіздерге де, рахмет. Енді ең бастысы осы өзіміздің қазақ деген ұлтымызға жамандық келтірмей, сол құндылықтарымызды сақтап, алға қарай сол зорлық-зомбылық азайуын тілейік. Бәріміз аман есен болайық. Рахмет. Рахмет көп-көп. Қымбатты көрермен, тыңдарман, эфирде 100 FM-нің бүгінгі саны осымен тәмам. Жақсы күндерде жолығайық.